Atom elektrostansiyasının kurulusuna qatısta referendum ötetin kün tayauda belgülü bolmaq. Bu turala bağ ökülderine arnalgan baspasöz maslihatında energetika ministri aytı. Almas Adam Satkaliyevtin aqbarınşa, qazır elimizdin barlıq öngörinde atalgan meselege qatısta xalqtın pikiri suralıp jatır. Ulttık yadrolık ortalık pen özgede institut ökülderi jer-jerde aralap tırgındarmen kezdesu uyumdastırgan. Diyalog kuruğa, tıңдауға, ақылдасуға ниет білдіріп жатқандардың қатары көбейіп келеді, деді министр. Строительство атомной станции. Халық тарапынан қызығушылық бар. Кездесу барысында халықтың өз ұсыныс тілектерін де тыңдадық. Атом станциясы құрылысы бастамасына қолдаудың бар екені қуантады. Бұл жұмысты жалғастырамыз. Мамандарымыз Қарағанды, Астана сынды бірқатар қалада болып үлгерді. Консультациялар қорытындысына сәйкес референдум өтетін күн жарияланып қалар. Әзірше ол белгісіз. Кездесуде бұдан бөлек еліміздің жылыту маусымына дайындығы сұралды. Энергетика министрі алдағы қыста бірқатар аймақта апат болуы мүмкін екенін жасырмады. Сөзінше, кей өңірлер жауапты кезеңге толық дайындалып үлгермей жатқан көрінеді. Бұған саладағы кадр тапшылығы да себеп. Салдарынан ерте көктемде жоспарланған бірқатар энергетика нысанындағы жөндеу жұмыстары аяқсыз қалған. Десе де, Алмас Адам Сатқалиев өткен жылы қақаған қыста тұрғындары жылусыз қалған. Екі бастуз бен риддердің дайындығы 100% деп сенім айтты. Ремонт котлов уже введены. Ол жерде техникалық жай-күйіне байланысты жөндеу жұмысы жүргізіліп, қазандықтар бүгінде жұмыс істеп тұр. Тағы 5 қазандықты жөндеу жұмыстары таяу күндері аяқталады. Қазір қала 100% жылуға қосылған. Бәрі жылу жеткізудің базалық режиміне сай жүріп жатыр. Мердігер ұйымдар жұмысын әлі жалғастырып жатыр.